Бір қызғалдақ жұлсаңыз 11 миллион теңге айыппұл арқалайсыз. Себебі бұл өсімдік ерекше қорғалған санатқа жатады. Бүгінде елімізде қызғалдақтың 40-қа жуық түрі өседі. Оның жартысынан астамы сирек кездесетін және жойылып кету қаупі бар түрлері. Бұл гүлдерді жұлған жағдайда Қылмыстық кодекстің 339-шы бабына сәйкес 3000 айлық көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Одан қала берді балықты заңсыз аулағандарда жазаға тартылады. 40-тан аса қызғалдақтың, ол 20-дан 22-сі түрі ғана қызғалдаққа енген арасында да. Соларға айыппұл 3000 есептік көрсеткіште, яғни 11 миллион теңге. Түлкібас ауданында Машат шатқалында Лемерс деген қызғалдақ бар. Әлем бойынша тек қана Машат шатқалының бір 20 шақырымдық белдеуінде ғана кездеседі. Басқа жерде өте сұлу қызғалдақ. 31 мамырға дейін балық аулауға тыйым салынады. Ол кәсіптік балық болсын, әуесқой немесе спорттық балық аулау болсын. Осы заңдарды сақтасақ дұрыс болатын еді.